Солтүстік Қазақстан облысының бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес, өңірде ертеңнен бастап карантин талаптары күшейтіледі. Маусымның 27-сі және 28-сі күндері үй маңындағы шағын дүкендер мен дәріханалардан басқа барлық нысандар жұмысын тоқтатады. Бұл жайында бізге осы өңірдегі әріптесім Самат Қайырденұлы айтып беруге дайын. Ол қазір бізбен тікелей байланыста. Самат, қайырлы күн, сөз өзіңізде. Самат, сіз байланыстасыз. Қайырлы күн, азамат, армағайын. Өңірде уақыт өткен сайын епид жағдай ұшығып бара жатыр. Мәселен айтатын болсақ, бүгінгі күнге дейін Солтүстік Қазақстан облысында 775 адамның COVID-19 індетін жұқтырғандығы белгілі болды. Және оның жартысына жуығынан клиникалық белгілер байқалады. Сондықтан ертеңнен бастап, яғни демалыс күндеріне карантиндік талаптар қатаңдатылып отыр. Нақтырақ айтатын болсақ, бизнес орталықтар, киім-кешек сататын сауда орындары, асхана, әсемдік салондары, барлық базарлар, тіпті мынау қонақ үйлерде өз жұмысын тоқтатады. Мұнымен қоса, қоғамдық көлік қатынасы да екі күнге тоқтайтын болады. Ал тек қана үй маңында орналасқан шағын дүкендер және дәріханалар ғана бұрынғы жұмыс кестесі бойынша қала бермек. Жалпы біз осы бағытта Петропавл қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасын қадағалау басқармасының басшысынан сұхбат жазып алған болатынбыз. Олай болса, соны назарларыңызға ұсынамыз. Соңғы күндері бізде күні 30-дан 50 адамға дейін жаңа коронавирус инфекциямен жұқтырылған адамдар тіркелуде. Осыған орай және де осы эпидемиялық процесте өзара байланысты бізге үзу үшін жаңағыдай осы екі күндік күшейту шараларына жүргізіп жатыр. Және де бұндай басқа демалыстарда әбден болуы мүмкін. Оны Солтүстік Қазақстан облысы бойынша әкімшілікте өңірлік комиссия шешімі бойынша эпидемиялық жағдайға байланысты ол күшейтілуі мүмкін, және де басқа да бұдан артық шараларға әбден қолдануы мүмкін. Соңғы кездері мынау той, мерекелік жиындар сияқты шаралардың көптеп ұйымдастырылған қауіпті індет өңірде індеп бара жатыр. Сондықтан мұндай шараларды ұйымдастыруға қатаң тыйым салынып отыр. Мұнымен қоса санитарлық дәрігерлер мамандардың айтуы бойынша бейберекет көшеде жүруге және қонаққа баруға тыйым салады, кеңес береді. Сондықтан барлықтарымыз бұл бағытта сақ болғанымыз жөн. Жалпы сөз соңында айта кетейін, бүгінгі күні Солтүстік Қазақстан облысында 5 бірдей аудан карантинге жабылған. Бұл жерде бұрынғысынша блок бекеттер қойылып, мамандар күндіз түні қызмет етіп жатырым. Мендегі бар ақпарат осы, студия. Рахмет, Самат. Басқа алып қосарыңыз бар ма? Ақпаратыңыз. Соншалықты бір алып қосар ақпаратым жоқ, бірақ мұндай енді шаралар тек осы демалыс күндері емес, алдағы уақытта да қайталануы мүмкін. Сондықтан барлықтарымыз сақ болғанымыз жөн. Рахмет, Самат. Қадірлі көрермен, бізбен Солтүстік Қазақстан облысындағы қазіргі ахуалды баяндаған әріптесім Самат Қайырденұлы болатын.